Айгылы Дос Мұқасан ансамблінің мүшесі Мұрат Құсайыновтың үстінен енді қылмыстық іс қозғалды. Әнші қылмыстық кодекстің 378-ші бабы бірінші бөлігі бойынша, яғни билік өкілін өз қызметтік міндеттерін атқару кезінде қорлаған үшін айыпталып отыр. Қылмыстық іс Нұр-Сұлтан қаласының Есіл ауданының нөмірі 2-ші сотында маусымның 20-сы күні қаралады. Мұрат Құсайынов сәуір айында Нұр-Сұлтаннан ұшпақ болғанда басы дауға қалған. Эйр Астана компаниясының мәліметі бойынша әнші тәртіпке бағынбай, белдігімен аяқ киімін шешуден бас тартқан. Сондай-ақ Құсайынов менеджерді балағаттап бетінен ұрған дейді. Алайда музыкантының өзі қызға жұдырық жұмсамағанын айтқан. Әуежайда болған жағдайдан кейін Нұр-Сұлтан қаласының мамандандырылған ауданаралық соты әншіге 12 000 теңге көлемінде айыппұл төлеуді міндеттеген. Сот Құсайынов әуежай қызметкерлеріне қарсы келіп, бейәдеп сөздер айтты. Осылайша ол қоғамдық тәртіпті және жекелеген адамдардың тыныштығын бұзды деген шешім шығарған.